Сәлем салу білесің ба? Әй, андағы сәлемді генералдарға саласың. Андағы сәлеміңді. Қош, өзің туралы айтып берші маған. Генерал ене, сіздің келін керек деген бұйрығыңызды естіп келіп тұрмын. Шенім аға лейтенант. Аттестациядан жақсы өттім. Жоқ, сен менің аттестациямнан әлі өткен жоқсың. Мен сенен үйде жүру ережесін сұраймын. Мәселенки, ана кіреберісте екеуміз кездесіп қалдық. Бетпе бет. Ә, сонда кім бірінші өтеді? Сол жақтағы адам. Дұрыс емес. Енең бірінші өтеді. Үлкен адамды сыйлау керек. Екінші сұрақ. Мына қайнатаның жасыратын жоқ, айда жылда бір аузынан спирттің иісі шығатыны бар. Рас қой. Сондай жағдайда қолыңа түсіп қалған кезде, келінжан, не істейсің қайнатаңа? Енді ақырын алдап, ұйықтатып тастаймын. Ой, жаным, айналайын келін. Көрдің бе, сыйлайды ғой.